Қайырлы күн, есімім Перизат. Егер кепілсіз несие іздесеңіз, КМФ Нет сіздерге арналған өнім. Бұл ресми табысы бар азаматтарға арналған тұтынушылық несие. КМФ Нет дегеніміз не? 100 мың теңгеден 10 миллион теңгеге дейінгі несие. 4 миллион теңгеге дейін кепілсіз беріледі. Ресми табысы бар азаматтарға арналған, кез келген мақсатқа пайдалануға болады. Несие кімдерге арналған? Жалақысы ресми расталған тұлғаларға, мемлекеттік қызметкерлерге және басқа да қызметкерлерге, зейнеткерлерге. Несие қандай мақсаттарға беріледі? Үйді жөндеу немесе тұрмыстық техника сатып алу, автокөлікті жөндеу немесе сатып алу, оқу ақысын төлеу немесе басқа несиелерді қайта қаржыландыру. Несиенің негізгі шарттары қандай? 100 мың теңгеден 10 миллион теңгеге дейін несие алуға болады. Мерзімі 3 айдан 60 айға дейін. Пайыздық мөлшерлемесі 38%. Төлеу әдісі аннуитеттік немесе дифференциалды, ал мерзімінен бұрын өтейтін болсаңыз, ешқандай комиссия алынбайды. Кепіл қажет пе? 2 миллион теңгеге дейін жаңа клиенттер үшін кепілсіз, 4 миллион теңгеге дейін қайталама клиенттер үшін кепілсіз, 7 миллион теңгеге дейін кепіл ретінде тауар немесе көлік қабылданады. 10 миллион теңгеге дейін жылжымайтын мүлік кепіл ретінде қойылады. Несиені қалай рәсімдеуге болады? Бірінші қадам – онлайн немесе кеңседе өтінім беру. Екінші қадам – табысты растау. Үшінші қадам – ақшаны картаға немесе қолма-қол алу. Егер сізге кепілсіз әрі тиімді несие керек болса, КМФ Ниет сіздің таңдауыңыз. Толық ақпаратты КМФ-тің ресми сайтынан немесе КМФ кеңселерінен білуге болады. Назарларыңызға рахмет. Жаңа мүмкіндіктерді жіберіп алмау үшін біздің Инстаграм парақшаға жазылуды ұмытпаңыз.